енді жеке куәлік рәсімдеушілерге суретке түсу үшін фотографқа барудың қажеті жоқ. Бұл қызметті терминал атқарады. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының басқарма төрағасы Сүйеніш Әбділдиннің айтуынша, тұрғындар құрылғының көмегімен жеке куәлік және төлқұжат фотосына өздері түсіп ұнаған суретті таңдайды. Ары қарай өтінім беруге болады. Шамамен 15 қондырғы алдымен Нұр-Сұлтан қаласында орнатылмақ. Өткен жылы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы 2 миллион 400 мың қазақстандық жеке куәлік және төлқұжат алған. Десе де, жыл сайын онлайн қызметке жүгінушілер қатары көбеюде. Осылайша орталыққа келетіндер саны биыл 10%-ке азайған.